шымкентте медиа кемп іс шарасы өтті қалалық туризм басқармасындағылардың айтуынша бүркіт әскери спорттық базасын халыққа туристік объекті ретінде таныту іс шараның басты мақсаты болып отыр мұнда келуші қонақтар түрлі ойындарға қатысып атпен серуендеп ашық аспан астындағы кино тамашалауға мүмкіндік алды яғни ә қазіргі ә, ә, таңда осы отырған қауымға бүркіт әскери спорттық базасында экскурсия ә, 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 өткізіледі экскурсия ә, аяқталғаннан кейін ә, ә, интеллектуальная игра кететін боламыз яғни оның аты куиз тайм деп аталады яғни куз таймның ішінде сұрақтар әлбетте туризм саласы ә, шымкент қаласының тарихы сайрам тұрғын алабы жайын, жайында тарих ә, тарихи сұрақтар кездесетін болады кейінгі мәселе ә, экологиялық мақсатты халыққа насихаттау мақсатында ә, арнайы өзіміздің ә, бейнефильміз бейнефильміміз әзірленген ол да халыққа арнайы көрсетілетін болады интеллектуалды ойындар барысында командалар туризм тақырыбына қатысты сауалдарға жауап беріп өзара үздіктер анықталды үш кезеңнен тұратын жарыс жеңімпаздары туристік фирмалар тарапынан өңіріміздің келі орындарына тегін жолдамаға ие болды бұл аймаққа саяхат жасау үшін екі адамға арналған туристік пакет құны алпыс мың теңгені құрайды оның ішіне парашюттан секіру атқа міну және құлпынай бағына барып жемістен дәм тату кіреді екен бірақ парашюттан секіру үшін алдын ала бес сағаттық дайындық керек әрі келушілерге екі парашют беріледі екен бірі істен шықса екіншісі автоматты түрде ашылады дейді мамандар халық мұндай адреналинді сезінуі керек деген туризм саласындағылар неліктен бүркіт базасын таңдағанын да та тілге тиек кетті. бізде өте көп маршруттар бар тарихи жерлер басқа не дейді киелі жерлер соған мынандай бүгін тамаша керемет жаңа жерді жаңа демалыс уақытын өткізетін осындай өте керемет жаңадан қосылған жаңа бағдарламаны қосқымыз келеді шымкент бойынша көп адамдарымыз білмейді осындай жерлер бар екенін мысалы самолетқа мініп парашюттан түсуге мынандай палаточный дейді ғой осындай демалыс орындары бар екен көп адамдарымыз білмейді соларға жеткізуге осының бәрін бұған анау біздің управление туризмаға рахмет осындай жұмысты іс шараны бастағанына біздер де солардың арқасында бірге жүргізіп осындай бағдарламаны өзіміздің қаланың адамдарына жеткізгіміз келеді айта кетейік туристік нысанға айналдырамыз деп отырған бұл спорттық базада нұсқаушы ұшқыш авиатехник пен дәрігер сынды жалпы саны он екі қызметкер жұмыс жасайды мөлдір ибадуллаева амантай әуелбеков абзал тұрабеков отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі